Барлықтарыңызға сәлем. Бүгінгі біздің видеода 3D Max программасынан осындай керемет ас бөлменің визуализациясын жасайтын боламыз. Видеода қолданатын материалдар біздің Telegram каналымызда, ал ссылкасы описанияда болады. Ал ендеше видеомызға кеттік. Ең алдымен кастомайз, енді сатап, және измерениеміз миллиметрге қоямыз. Және де біз өзіміздің планымызды файл импорт, автокад. Ал толық материал біздің Telegram каналымызда тұрады. Telegram закрепленный комментарияда. Кухняны қояйық. Және де міндетті түрде Rescale галочкасын басамыз, себебі автокадтың және де 3D Max'тың бізде измерениясы бөлек. Егер қоймасақ, бір-біріне келмей қалады. Attach файл және өшіреміз. Линияны аламыз. Привязканы қосамыз, S кнопкасы бізде. Және де төбеден Alt W кнопкасымен өтеміз. Ал егер интерфейспен таныс болмасақ, бізде алдыңғы видеода интерфейс туралы шығарғанбыз. Оны мына бұрыштардан шығады сіздерде. Енді привязка арқылы әр бөлікке, проемдарға, яғни есіктің қалдырып точкаларды салатын боламыз. Бұл бізде алдағы уақытта стенаны көтерген кезде линиямыз көріну үшін керек. Толықсыз болған соң иә дейміз. Мышканың оң жағын 2 рет басып, Convert to Edit Double Poly. Және де полигон ұстаймыз, немесе 4 кнопкасы бұл. Және де перспектив ракурсынан өтіп, қызыл таңдап аламыз үстін. Және де F4 кнопкасын қосамыз, немесе Edit Face, яғни ребраларды көру. Extrude басып көтеретін боламыз. Бізде подоконник 850 мм. Плюсик басамыз. Бізде 2 рет өседі, ойымдаудың керегі жоқ. 1250. Тағы да басамыз. 2 рет өсу керек, 3 рет өссе сіздерде қате. Немесе әр жазған кезде галочканы қосып отырып көтерсек те болады. Плюс және де 300 қосу галочка. Және де үстін есікті терезені таңдаймыз. Delete кнопкасын басамыз. Модификациядан ағылшын раскладта Shell кнопкасын табамыз. Где-то бір 300, 400, 200 бізде қызық емес, интерьер. Сыртқа жаққа шығаратын боламыз стенаны. Корнет қоямыз, түп-түз болып тұрады. Және де қайтадан линияны алып, төбеңдегі ракурстан потолокпен пол сызамыз. Бізде 4 бұрышымыз жеткілікті. E кнопкасын басамыз. Modify'ға кіріп, Extrude тереміз. Және де міндетті түрде минусқа қоямыз, минус 200. Жанынағы ракурстан өтіп алып, W кнопкасы. Және де Shift кнопкасын басып тұрып, төбеге көтереміз. Копировать етеміз, инстанс емес. Және де осы үшеуін таңдап аламыз. Modify'ға кіреміз. Егер де сіздер бұлай барлығын таңдасаңыздар, мен сияқты UV, W деп терсеңіздер шықпайды. Сол үшін тек қана астында планировканы емес, стенаны және де потолокпен полды таңдап, W кнопкасын басқанда UV W Map шығатын болады. Box және де Real World Map Size. Әзірге осылай тұра берсін. Потолокты мышканың оң жағын басып, уақытша скрывать етеміз. Height Selection. Үстіңгі ракурстан өтіп аламыз. Енді бізде алғашқы материалымыз қоса берсек те болады. Стенамыз дайын. Файл, импорт, мерж. Біздің өзіміздің тартылған материалымызды қосып, ішінен кухня іздеп табамыз. Алғашқыда үлкен заттарды қойбаған дұрыс. Одан кейін кішкентай заттарды орын-орнына қоя береміз. Привязка арқылы қоямыз. Және де потолокпен шкаф бірдей болып тұру керек. Егер де сіздерде шкаф пәс емес не болып тұрса, значит сіздерде дұрыс емес деген сөз. Және де Shift кнопкасын бірден басамыз. Мұнда файл missing болып тұр. Сол үшін осылар таңдап аламыз. Мышканың оң жағын басып, Set Patch. 3 кнопканы басамыз. Өзі сразу автоматик ең соңғы файлға лақтырады. Текстураны қосып, Use Patch. Окей. Және де барлығы дұрыс болып шығады. Байқап қарасаңыздар, мына жерде отображение пайда болды. Және де файлымызды, проектімізді бірден сақтан айтып алайық осы жерде. Файл Ace
өзіміздің дәл сол материалымыз бар жерге сохранить етеміз. Неважно, өздеріңізге қалай ыңғайлы солай атын қойып сохранить етеміз. Және келесі нелерді қосайық. Так, бізде келесі есікті қосайық. Барлығын таңдап алайық бірінші. Ақырын кейін көре береміз. Дәл қазір мына жерде екеуі бірге конвертировать етілген. Сол үшін жай ғана полигонды алып, немесе вертексті алып, ашылған есік таңдап, delete кнопкасын басамыз. Және мына есік таңдап, үстіңгі ракурстан W кнопкасымен есіктің проемына апарамыз. Привязканы өшіріп тастаймыз. E кнопкасы бізде айналу. A кнопкасымен магнит қосып аламыз міндетті түрде. Және де 90 градус қоямыз. Жоқ, минус 90 градус. Так, уже 180 болып кетті. Осылай. Және де есік негізі бәрібір ракурсқа түспейді. Сонда да бізде жарық түспеу керек. Сол үшін наяқта кішкене жетпей тұр. Значит, вертекс таңдап есікті созатын боламыз. Есік жетпей қалмасын, қайта шықса шығып кетсін, бірақ жетпей қалмасын. Өйткені бізде сырттан жарық түспеу керек артық. Және де басқа ракурстан өтіп, үсті де жетпей тұр, үстін де көтереміз. Где-то осылай. Асты бізде итак тиіп тұр. Есік бізде қойылды. Перспективтен көрсек болады. Және Shift кнопкасын басайық. Сіздерде ешқандай нәтиже шықтырмаса, мына жердегі үстіндегін басып, refresh обновить етеміз. Но есікте материал жоқ. Есік бәрібір керек емес, бұған материал қоюдың керегі жоқ. Аппақ болып тұра берсін. Келесі біздің объектіміз терезе. Файл import image, рабочий стол. Так, біздің терезе. Барлығын таңдап алайық. Және де бір бұрышқа шығарып аламыз. Бізге екілік терезе керек. Мына жақтағыларды алып, delete кнопкасын басамыз. Мына жақтан алып, delete кнопкасын басамыз. Бізде мынау қалды. Осыны аламыз. Группировать етеміз. Ішіндегі объекттер жан-жағы шашырамау үшін. Және де төбеңгі ракурстан ыңғайлы болады. Алып, терезеге апарып қоямыз. Екі кнопкасы арқылы айналдырып, 90 градусқа қойып, және де кішкене ішке кіргіземіз. Так, осылай. Мұнда кішкене жетпей тұр. Дәл осылай. Бұл жолы өзіміз edit poly'ді береміз. Және вертексті басып, яқта полигон тым көп, байқасаңыздар. Сол үшін сразу. Так. Не үшін бізде? Бізде замочек тұр екен, қателесіп кеттім. Замочек пробел бізде. Егерде замочек болса, басқа нәрсе істалмайды. Сол үшін замочек қойғам. Но қайтып есіме шығып кетті. Таңдаймыз, вертекс кнопкасын қосамыз. Мына жерге дейін бізде не жоқ, сол үшін осы жерден тартып, W кнопкасымен кішкене созамыз. Және де басқа ракурстардан көрейік. Мына ракурстан. Бұл жерде терезе астында тұр. Төбеге көтеріп, астын тигіземіз бірінші. Және де үстін кішкене азайтамыз. Ол үшін тағы да вертекске кіріп, үстін кішкене кішірейтеміз. Так. Немесе осылай қалдырсақ та болады. Особо қатты райста ойнамайды бізде. Өйткені перде арқылы бізде жабылып қалады. Примерно осылай тұрсын. Тереземіз дайын біздің. Shift-та тағы да обновить етеміз. Font деп тұр. Значит, бұл да дұрыс. Материал бастысы өзін тауып тұрса болды. Файл, import, merge. Өзіміз файлға кіріп,
келесіде біз үстелді қоямыз. Барлығын таңдаймыз. Бұны да сразу группировать етеміз. Shift-ті, бұны да обновить етіп тексеріп көрейік. Және де бұл да фонд өз-өзін тауып тұр. Таңдап аламыз қайтып. Үстің ракурстан W кнопкасымен менде группировать еткен кезде байқамай планировканы таңдап алыппын. Так. Бізде байқасақ, астында галочка тұр ғой. Көккүмбек. Соның әсерінен бізде группировать етіліп кетті. Сол үшін пересекшн таңдап, шығарып алып. Группада ешқайсы жоқ. Бізде уже почти керек емес планды өшіріп тастасақ болады. Және де мыналарды алып, бұл жолы группировать етіп, үстіңгі ракурстан мұнда апарып қоямыз. Примерно осы жерлерге. Қатты рабочий сот жапу керек. Және де R-мен, E кнопкасымен кішкене турлап қоямыз. Әзірге осылай айта берсін, алдағы уақытта ракурс ашылып көреміз. Бізде уже пердені қояйық, кейін тестовый рендер жасаймыз. Перде. Барлығын таңдаймыз. Так, бізде макс ойланады, өйткені бізде перде, гүл сияқты нелерде өте көп полигон болады.Ошын макс кейде ойланады. Бізде қарасақ 3 перде тұр. Бізге ұзыны керек. Екеуін өшіріп тастаймыз. Ұзынды таңдап, үстің ракурстан пердені қоятын боламыз. Және де шеткі ракурстан көреміз. Пердені кішкене пәске сүреміз. Мына шетін жерге тигіземіз сәл. Ал төбе жағы бізде жетпей тұр. Сол үшін бізден 10-15% көрсетсек, ештеңе қылмайды, көбейтсек. Өйткені бізде перде оның үстіне искажать етеді, бірақ қатты білінбейді. Және де бұның материалы барлығы бір светте. Сол үшін бұл жерде кішкене көтерсек болады пердені. Енді үстің ракурстан өтіп, камерамызды орнатамыз. Бізде автосохранение. Так, камерамызды дәл осы ракурстан қойып, таргетті өшіріп тастаймыз. Бізде File of Width-тен 35 градус қоямыз. 35-45 градустың арасында ыңғайлы градус. Примерно 35 градус қойдым мен. Ең астына түсеміз. Және де галочканы қойып, Enable, Show және Viewport. Және нерға где-то 4000 мм жазамыз. Бізде көп болып кетті, 3000. Ол да көп. Так. Бізде точно. Осы не сталды ма? Қателескеттім үстіндегі. Так. Значит, бізде бір камера қосып жеріп, соны жасап тұр екенбіз. Алып, где-то бір 3 метр қойып бірінші. 3 метр. Мында тұр. Және де кішкене көтеріп қоямыз. Где-то осылай. Стенадан через стена өтіп тұру керек. Бізде на ракурс онша қолдан жатқан жоқпыз. Фронт алдыңғы C кнопкасын басамыз. Және де F3-ті басамыз. На ракурстан камерамызды кішкене төбеге көтереміз. Где-то осылай. Shift F кнопкасын басамыз. Или мұнда.
камераны осы жерден де қойсақ болады. Камерамызды алып, ары бері өзімізге ыңғайлы ракурсты алып таңдаймыз. Так, кішкене тағы да төбеге көтеремін. Где-то осындай. Әзірге уақытша. Алдағы уақытта дұрыстасақ болады, өзімізге ыңғайлы. Және де светті күннен өткіземіз. Примерно осылай и төбеге көтереміз. Сразу күннің күшін кішкене азайтайық. 0,7. Және де рендер тұрсаймыз. Рендер настройка кіреміз, немесе F10 кнопкасы. Және де рендер видтен камераны корона бізде рендер. Барлығы корона болып тұру керек астындағы. Камоннан. Так, мен бірдеңе басып кеттім. Және де примерно біз өзімізге ракурсты 800-600 таңдайық. Өзіме осыға ұнап тұр дәл қазір. Немесе өзіміз форматын өзгертсек те болады. Әртүрлі форматтарда мұндай жерді алып тастап. Және де сценадан дисплейстен корона height. Және де рендер жасаймыз. Бізде біреуінің суреті дұрыс емес. Значит, shift кнопкасынан оны тексереміз қазір. Бізде қатты ұрып тұр. Себебі біз әлі потолок қою есен шығып кетті. Потологымызды қайттан орнына қоямыз. Unhide AI. Рендер жабайық. Және де қайттан рендер жібереміз. Бізде нормально ұрып тұр. Дәл қазір біз UV дауылды қойған едік. Енді примерно өзіміздің корона библиотека арқылы стена, пол, потологымызды бояйтын боламыз. Стон арқылы, walls арқылы. Және де потолокқа бір ақ түсті береміз. Рендер дәл қазір жауа салайық. Ноутбук тормоз етпеу үшін. Және де стенаны алып, оған бір темно-синий светті берейік, немесе қоңыр. Полды алып, вудқа кіріп, белгілі бір полдың түсін берейік, ақшылдау. Так, бізде пол таңдалмады. Енді тестовый рендеріміз кетті. Бізде NVIDIA және де бәйгендегі Shift кнопкасыға келмей тұр. Міне. Set patch. Так, осы болу керек енді. Так. Бізде тестовый рендерді тон мэппингті басып, помещение кішкене жарық қыламыз, екі беріп, қатты болып кетті, бір. Кішкене температурасын холодный қылып түсіреміз. Так, ойланып жатыр бізде. Так, где-то бір 5000 берейік. Және де контрастты 2-ге көтереміз. Дәл қазір бізде ішкі помещениеде тағы да жарықтар қолданылады. Сол үшін асылуға асылудың керегі жоқ. Жауамыз. Бізде барлығы нормально. Столдың ракурсы, пердеден де жарық түсіп тұр. Алдағы уақытта финальный рендерде толық дұрыстаймыз. Оған дейін өзіміздің қалған заттарды қояйық. Бізде жарық. Так. Люстрамызды қостық. Ол болу керек бізде люстра.
W кнопкасымен примерно столдың үстіне апарамыз. Және шеткі ракурс арқылы төбеге көтереміз. Үстіңгі ракурстан көріп кішкене дұрыстаймыз. Және де Shift кнопкасын басып тағы копировать етеміз. Instance бұл жолда кішкене осынданы қойып R кнопкасымен сәл дәуіртеміз. Сәл томалақтау болсын, несі шарегі, және де астыңғы сәл түсіріп ана жеріне дұрыстаймыз. Тағы да біреуін копировать етеміз. Shift кнопкасы арқылы где-то осы жерге Instance, және де бұны кішірейтеміз. W кнопкасы арқылы бұны да сәл төбеге көтеріп потолок ровно қояйық. Кішкене ракурсты әдемі қоямыз светтерді. Так. Ары-бері ойнатамыз. Где-то осылай нормально. Және де келесі бізде мини точка жарықтар, import merge, жарық нүктелері, коронаны таңдаймыз. Бізде макс ойланып жатыр. Неғұрлым полигон көп болса, соғұрлым көп ойланады. Жақсылап қараймыз мұнда. Өзімізге керек лампочканы аламыз. Бұлай қарасақ болады. Маған мынау керек өзіме. Қалғандары бізге керек емес. Өздеріңізге қалаған алсаңыздар болады. Қалған Delete кнопкасы. Өзіміздің мынау точкамызды аламыз. Үстің ракурстан где-то осы жерге қоямыз. Рабочий столымызға, яғни көрініп тұру үшін, және де сәл былай тартамыз. Примерно осы жерге қоямыз. Пустой жердегі оң жақты басамыз пустой жерге, осы интерфейстің үсті жағына. Және бізде Extras дейтін кнопка бар, соны қосамыз. Мына жерде осындай домалақ шарик шығады, R, соны басып, Preview кнопкасын басамыз. Бізде count'тан количествосын 5 штук қоямыз. Және де бізде қай жерге қарап соғысымыз келеді, мысалы Y болса Y-ті көбейтеміз. Ал егерде X болса X-ті көбейтеміз. Бізге қазір X керек. Сол үшін где-то бір 60, яғни 600 мм қойдым. Және де біздің лампочкаларымыздың бесеуі аралары 60 сантиметрден. Бірақ кішкене аз болып тұр. Тағы да қосамыз. Егерде бесеу емес 6 қойғаныңыз десе, 6 деп жазам. Өзіміз дұрыстап аламыз. Примерно бір бізде 750, яғни 75 сантиметр аралары. Және OK кнопкасын басамыз. Группировать етіп тұр бұл. Группадан шығарамыз. Және де үстінен тоқтамай басып, пока корона light шыққанша осы жерге modify'дан. Және де Intensity-ден күшін примерно 500-ге береміз. Және де рендерді қосамыз. Бізде бүкіл жарық қосылды. Точкалар ол жерде, мына жерде окошқа ракурс түспей тұр. Дегенмен оларда жарық қосады. Сол үшін енді финальный настройкамызды дұрыстасақ болады. Бізде бөлмеміз кішкене қараңғылау. Simple Exposure қазір көтереміз. Примерно 2-ге.
контраст плюсикті басамыз және де height контрольді қосатын боламыз. Ал оны біз где-то бір 4-ке қоямыз. Егер байқасаңыздар, свет күн сәл басқаша түсетін болды. Байқасаңыз, мына жерде қатты, ана жерде дұрысталып түседі. Тіпті 5-ке көтерсек те болады. Және де кішкене температурасын түсірейік. 4500. Және тағы да плюсикті басып, латты қосамыз. Галочканы қосамыз. Мына жердегі үшбұрышын басып, осы жерден әрқайсысын эксперимент жасап алсаңыздар болады. Осылай. Но мен қазір Vista 800-ді қосамын. Және де кішкене күшін азайтамыз. Где-то осылай. Бізде финальный неміз дайын десек те болады. Почти. Но тағы да декорлар бізде жетіспейді. Ал қазір соларды қосатын боламыз. Файл, импорт, мерж. Өзіміздің проектке кіріп, материалға және де осы жерде гүлді қойық. Барлығын емес, біреуін таңдасақ та болады. Екеуі бірдей өйткені. Қазір полигондар тартылсын бізде. Гүл перделер ауыр болған соң, мен айтқандай, бұлар кішкене ойланады. Алып, W кнопкасымен столымыздың үстіне қоямыз. Дәл қазір нөлевой координатта, сол үшін жерде тұрып, мына шеткі неге өтіп, кішкене төбеге көтеріп қоямыз. Столымыздың үстіне. Бізде тұр столдың үстінде. Және кішкене бұлай-бұлай орнатсақ та болады. Және тағы да бір-екі біздің заттар қалды. Перде, үстел, ыдыс. Бұл бізде соңғы декор. Соны қосамыз. Барлығын таңдап алайық бірінші. Так. Ойланып жатыр бізде тағы да. Так, бізде қосылды. Үстің ракурстан өтіп, дәл қазір мына жерде тақтайлар. Өзіңізге керек немесе ұнаған затты көріп алсаңыздар да болады. Қайсысы керек, қайсысы керек емес. Но мен тақтайды аламын. Группировать етемін. Бір бұрышқа шығарып аламын. Және де мына жердегі бокал Ctrl кнопкасымен таңдап аламыз. Және де екі ыдысты алып, тағы да группировать етемін. Қалғандарын қоссақ та болады, бірақ осының өзі мен үшін жеткілікті. Көтереміз. Мұнда апап қоямыз. Рабочий столымыз жақа. Және де орнына қойып, үстінге қарап көтереміз. Так. Примерно осы жерлерде. Фронт арқылы көрсек те болады. Егер дұрыс көрінбесе, сәл мен жетіппін, почти. Және де нан аламыз. Өзіміздің ыдыстарды төбедегі ракурс арқылы оны да алып, бізде тағы да планировкамен бірге группировать етіліп кетті. Группа қайтадан. Және де газдың қасына, типа тамақ істегенде қасына қойып қоямыз. Где-то осылай. Және де финальный рендерді қосайық. Бізде бөлмеміз кішкене заттармен толды. Сәл яркысын түсірейік. Бірге қойып көреміз. Бір бізде қатты темный. Демек 1.5. Кішкене латтың күшін көтерсек те болады.
где-то осылай. Бізде интерьеріміз, ас бөлмеміз дайын. Ал статусқа кіріп, және де мен бір нәрсені ұмытып кеттім. Бізде так, Corona Light Mixer, яғни Light Mix миксер деп тұр. Және де осы жерде 200 бізге ең слабыйы жетеді. Генерация, қайтадан рендер. Және де енді Light Mix'ке кірсек, осы жерден өзіміздің нелеріміз шығады. Мысалы, қазір күнді өшірсек, күн түспей қалады. Ал нелерді, заттарды күшін көбейтіп ойнатсақ болады. Сол бағытта керегі жоқ. Бұл бір ракурстық бізде бөлме. Сол үшін настройкасы дәл осылай тұрса да болады. Ал статуста, статистикада noise level'ді бізде 2-3% болған кезде, немесе pass total 200-ден 250-дің арасында болған кезде рендерімізді өшіріп, save кнопкасын басып файлымызда сохранить етсек болады. Осымен видео бітті. Видеоны лайк басып тіркелеміз. Сіздермен болғанмен Куб Дизайн. Келесі кездескенше.